Кешке 9-шы арты эфирде Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы. Студияда Фәнис Камал хайырлы кеш. Хәзер болашақ темалар хақында қысқаша. Удмуртия шмәкәре бұрынғы Рим мұншаларын Қазанға көшіре. Люди могут прийти с семьей, с друзьями, провести время. Яңа тұр мұншаларының өзіншәлігі хақында Ләйсән Сабирова. Футбол бойынша дөнья чемпионатына яңа автобуслар. Яңа машина, яңа машина айды ол, қақалда да. Әлігі транспорттың мүмкіндіклерін Нияз Рахман көріп қайтты. Бүгін ертен сот приставлары кімнәрінің ішігін шақыды. Откройте 135 квартиру, перестаньте. Рейттан Руслан Құсындинов. Сергей Безруков татар күйлерін әбейді. Буа дәулет драма театры танылған Россий һәм кино йылдызын ише қаршы алды. Айгүл Бәдрединова репортажында. Инвестиция мөхите бойынша Татарстан Россиядә 3-нче урында. Бүген ил күләм рейтингны Санкт-Петербургта узучы халыкара икътисади форумда игълан иттеләр. Безнең республика хисабында 3-нче урын гына түгел, имзаланган 10 килешүләр, шуларның иң зурысы Таиф компаниясенә караган Түбән Кама нефтехим белән Германияның Deutsche Bank арасында алынача кредит республика икътисадына нәрсә бирәчәк? Форумның 2-нче көне нәтиҗәләрен Нияз Рахман күзәтте. Это одно из самых ярких событий вот этого форума. Тыньяк Башкалада узучи халыкара икътисади форумда Татарстанның Нижнекамск нефтехим компаниясе иң зур килешү төзе. Ул Германияның Deutsche Bank белән партнерлар бу документны Рустам Миниханов белән Таев компаниясе җитәкчесе Альбер Шахабетдинов каршында имзалый. Данное кредитное решение, оно позволит появиться крупнейшему производству в Нижнекамске 600 тысяч тонн этилена. Это то, что мы сегодня уже имеем, это удвоение в два раза. Кредит суммасы 800 миллион евро, хамыл 2032 елға қадыр есептенілген бұл ақшалар компанияға Түбән Камада олефиндар комплексы түзерге мүмкіндік бере, үш июльда оқ башланырға мүмкін. Мы впервые в нашей истории. Біз өзіміздің тарихта бірінші тапқыр мұнда қатнашушылар білен бірлікті біздің үшін ең оңышлы проектіні тұрмышқа ашыру үшін ең яқшы шарттар болдырдық. Сөзде жоқ, барлық қатнашушылар бұл кредит болсын әлде инде контракт ма, барысы да яқшы мүнәсәбетте актив рәвіште қатнашты. Әлігі келешу хеш шексіз форумның ең зур контрактларының бірісі, ләкин башқалар да актив. Алабуға иқтисади зонасы инвесторларын ішілікті ош білән жәлеп етмекші. Бүгін мақсус иқтисади зонада кіремнер 60 миллиард сумнан артып кетті. Рустам Миниханов мақсат үздікні уақлауды. Наша задача минимум 100 и двигаться дальше и дальше. Поэтому это как бы начало неплохое. Уже 114 миллиардов рублей частных инвестиций. Люди поверили, пришли. Вот 24 завода уже функционируют, работают. Всего у нас 56 резидентов. Снова везет крупного международного инвестора в Алабугу. Алабуга республиканың инвестициялы урыны болса, республика өзі ил бойынша бірінші үшлікті. Форумда 5-ші тапқыр инвестиции мұхиты бойынша милли рейтингін ашықладылар. Татарстан 3-ші урында. Изменения в первой тройке интегрального рейтинга в 2018 году. Тюменская область, Москва, Республика Татарстан. Түбәкләрнең мөмкинлекләрен дүрт юнәлеш бойынша белгеледеләр. Бу эшмәкәрлеккә ярдәм, инфраструктура һәм ресурслар, бизнес өчен институтлар һәм эш өчен уңайлы мөхит булдыру. Рөстәм Миниханов алдагы ике урынны алган Төмән белән Мәскәү төбәкләре белән янәшәдә булу оят түгел ди. Эти регионы очень много делают, и мы обязательно будем учиться всем тем практикам, которые можно перенять и использовать у нас. Татарстанның инвестицион мөмкинлекләрен Россия президенты Владимир Путин да югары бәяли. По традиции хотел бы поздравить победителей этого года. Это Тюменская область, Москва, Республика Татарстан. Бу исә икенче Татарстан гиганты КАМАЗ, Дайлер КАМАЗ рус компаниясе белән чираттагы килешүне имзалый. Әлеге компания Чаллавта гиганты өчен машина кабиналары ясарга ярдәм итәчәк. Публичного акционерного общества «Газпром» Алексей Борисович Миллер и президент Республики Татарстан Рустам Нургалиевич Миниханов. Төньяк башкалада Газпром компаниясе белән Татарстан хөкүмәте дә килешү төзе. Ул нефть-газ торбагына караган инновацион юнәлешкә кагыла. Шулай ук бүген Санкт-Петербургта Рустам Миниханов Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Татьяна Голикова һәм инновацион регионнар берлеге әгъзалары белән дә очрашты. Сөйләшүнең асылы төбәкләрдә икътисади хәлне яхшырту, халык өчен уңайлы яшәү шартлары булдыру. Санкт-Петербургтагы 22-нче икътисади форум ахырына якынлаша. Татарстан өчен ул шактый уңышлы булды. Зур килешүләр шуның дәлиле.
Ниязар Ахман, Дина Газалиева, Александр Ярошов, Владимир Лукьянов, Марат Закиров, Йоңы ғасыр каналы. Тотарстан инвесторларына шыннан да қызықсындыра, тек бізде бұрынғы ремунчалары барлыққа келерге мүмкін. Удмуртия ішмекері, Қозан, хәм тағын бірнеше зур шәһәрде дингі суы тұтырылған бассейнлы 20-30 түрлі мұнчалы комплекстар төзірге есепті. Проектін ол инвестиция совет отырышында Рустам Миннахановқа тәқдим еткен еді. Ішмекер бұл проектқа шоқтай соллы 5 миллиард сум көлемінде инвестиция да кіртмекші. Дингіз жолы өзбізге келгенше Алексан Сабирова и жауға барып көрді. Түрік, рус, фин, Хималай 20-ден артық түрлі мұнша бір орында шында Қырымнан алып қайтқан деңгіз сулы тұтырылған бассейн, лем ваннылары. Шахар ішіндегі курорт бұл, мұнды ял ету сулы бұрынғы Рим, Грецияда кең таралған бұла. Ижевскийде ана жерлішмекер бұлдыра. Йоқташларын арзан әмі файдалы ял білен тәмитесі келенің. Қазір шир аттыралар дейм. Олар ішінде балаларға да ял ету орындары құрылған, бейлерін де артық қиметті емес едім. Заманда термаларны жылы суши конаклары янда тізігенлер хазір комплекс огош хам электр энергиясы білен жылытыла. Ошы қолыда бассейнлары да бар, су таулары шлейм. Вода классная, соленая, морская. Когда в рот заходит, оздоравливает, как чуточку поднимает настроение. Учеба лучше становится. Это такой получается массовый доступ. Бу масса кулям арзанлы ял формасы біздің елде айырым алғанда Татарстанда анды ял хан давалану урынларында ихтияж бар. Президентның мәселенің осылын аңлап, ердем көрсету үшін рахмет айтасы келе. Удмуртия проекты бу атнада Қазанға келіп жетті. Рустам Миннаханов уздырған инвестиция советы отырышына. Президент мұнша тізілішін хуплады. Республикаға 15 заманша комплекс білен 5 миллиард инвестиция келешек, хәм 3000 іш орны былдырылашақ. Ишмекер планлары бойынша 3 жыл ішінде Қазанда 4 зор хәм 4 орташа мұнша барлыққа келешек. Шулай ук сәлеметлендіру комплексларын Шалы хәм Түбән Кама, Әлмәт хәм Алабуғада бұлдыру қоралған тізіліш уақытында мұнша қойылашак жерліктің өзіншелеге есепке алынашак. Допустим, если исторический центр, то это стиль, ну как вот, допустим, мечеть, да, это башни, это хамамы. Тарихи өзекте орнашса, ол қаланшалар, манаралардан тұрған утлар білен яқтыртылған бина болашақ. Менімше ол архитектура яғынан да ұтышлы болырға тиеш. Ішіндегі жылы ташлар да узған шырны қатырлетіп шәнешек. Қазанның заман шарайынында хайтек стилін қолланырға мүмкін. Алабуғада енді планлаштырылған орыны да бар дейшмегер. Проекті әзір тізілішке кірішілге тұралар. Түбән Камада да 2 мейдан сайланған. Демек, яқындағы бірнеше елді Татарстанға ялының яңа формасы келешек. Лейсан Сабирова, Андерсен Тальцев, Александр Ярошов, Фензиля Салихова, Назир Нұғманов, Яңа ғасыр каналы. Тотарстанда бензин бәйесінің шираттағы тоқыр ортуына қоршы келмәділер, ол тағын бір сумнан да көбірек көтерілеші. Республика хөкіметі қоршындағы жылылық хәм энергетика ресурслары білен идерей түбінші үші түркім хәм яғылық салустан сидар вәкілдерінің ортақ кенешмесінде шундай қорарға келділер. Тотарстан президенті ердемшесі Ринат Сабиров, шын барлық шундай бензинға бәйе орттырмасаң, шәқси бизнесқа күн біті, башқа түбәклер дәрежесіне жеткіріп орттырыға керек дейді. 92-лі білен 95-лі бензинға қазір хәм дизельге бір сумда 30 тиынге, АИ-80 маркалы яғылуққа бір сум 70 тиынге арттыру тұрында келіштілер. Бүгін түліне есе республикада яшылны яңғыр, хәм күшілі жилді күтілі ханаң әтездігі орны білән секундына 18 метрға жетерге мүмкен. Бүгін синоптиклар шындай хабар жеткірді. Яғыларда да жилы күтесі түгіл. Орны білән 46 шашек 26-27 июнде түліне туфрақта температура 0-дан түбен болашақ дейді. Күн суытса да олар ішінде туңарлық түгіл. Футбол бойынша дүния чемпионатына Қозан яңа автобустар алды. 94 машина бүгін башқалай юлларына шығып кетті. Қызылмазлар Минск шәһәрінде жиылған Евро 5 талаптарына да жауап береләр. Алмашқа келуші яңа транспорты ескілерінен нәрсесі білен айырыласың. Мүмкінліклерін ісе Нияз Рахман көріп қайтты. Өзі тұқталышларына иғлан еті оңайлықлары қолық үшін үшіленген дей автобус өртуші Рәмзес Закиров зұр транспорт білен 4 ел идара еті түрлісін көрерге тұру келген. Әлігі мазлар қатты мүмкіндіктері шекті болған граждандар қоршында шүгіп, оларына ұтырта олады. Пассажирлар үшін де тұжы бүтін нәрсесі жайлы удобны жасалған енді ол. Пандуслары бар инвалидлардың нитер үшін өзі откидывается деп наклонетерге болады. Әлігі ең автобусларда барлығы 28 ұтыры орынлары бар. Ағымын пассажирлар саны 105 кішіге есептенілген. Шуынысын әтерге керек, бірінші шыратта олғы планға құрқынсыздық әләбләрі шыға. Шуының үшін мұнда мақсус үзәту камераларда орнаштырылған автобус үртіші салондығы қалдарыны үзәтіп барсын үшін. Чемпионат олдыннан барлығы 94 шундай автобус шахар транспорт паркын яңарта. Бұсынғы партия түгіл, ел озағына қадар тағын шундай 139 бірімлік техника қойтырға тиеш. Бүгін олардың шахар мэрі Эльсур Мешин да сынады.
высокие стандарты, которыми самое главное довольны наши пассажиры. Иң мөхиме стандартлар югары һәм безнең пассажирлар канагат. Без соңгы 2 ел ичендә генә дә 350 брәмлек техниканы яңарттык. Бу эш алга таба да дәвам итәчәк. Эта партия приобретена в лизинг. Әлеге партия безнең субсидия программасы нигезендә алынды. Беларусия Республикасы процент ставкасын кайтара. Хезмәттәшлек инде 2009 елдан бирле дәвам итә. Бу шартлар исә ике якында канагатьләндерә. Моннан тыш газ мотор транспорты да Казан урамнары буенча хәрәкәт итәчәк. Барлыгы 104 шундый төр автобус сатып алу планда. Инде бүген линияга чыгучы җәмәгать транспорты белән идарә итүчеләр салонда кышын салкын, ә җәен эссе булмаячак ди. Кондиционерлар мы нәрсәләр монда? Юк, кондиционерлар андый нәрсә бер нәрсә юк монда. Чөнки монда кондиционер куеп файдасы юк. Ишекләр ачылә ябыла, шуңар күрә монда җылы да салкын да тормаячак беренчектә. Ул яктан кирәк түгел ванда. Бу кызыл автобусларны куллану вакыты 8-10 ел. Футбол буенча дөнья чемпионаты алар хәрәкәтенә дә старт бирә. Ләкин иң мөһиме мундиаль уза, ә транспорт шәһәрдә кала. Нияз Рахман, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бүген кайбер казанлыларына йокларыннан будильник түгел, ә суд приставлары уятты. Алимент түләүдән качып бирүчеләрнең ишеген алар эшкә киткәнче иртәнге 6-да ук шакыды. Хәзерге вакытта башкалада үз балаларына әҗәтле 5000-дән артык ир бара. Бурычларының гомуми күләме исә миллионнар белән исәпләнә. Иртәнге рейтинг нәтиҗәсе нинди булды соң? Руслан Хөснетдинов шул хакта. Суд приставларының қолында алимент түләудән қашып йөрүчеләр исемлеге алар бер кемдә төшереп калмыйча чират буенча фатирдан фатирга йөри тик күп очракта приставларга ишек ачмыйлар күршеләре дә кагыйда буларак алар турында мәгълүмат белми. Вы не знаете ничего про Юсупова Романа Витальевича, должника? Ничего не знаю. Откройте 135 квартиру, перестаньте. Әбу фатирда теркәлгән Николай Конкинның алимент буенча бурычы 60 мең сумга җиткән, ләкин аны суд приставлары иендә тота алмады. Бары тик үги әбисен генә туры китерделәр. Приставлар әлеге фатирдан бер нәрсәнен дә алып чыкмады. Шулай да арест салдылар. Телевизорга, уен приставкасы һәм көнкүреш техникасына. Имущество оставлено на ответственное хранение должнику. Әҗәтен капласа, арест алына. 10 көн ичендә бурычын түләмәсә, без әлеге ирнең милкен сата алабыз. Аннан кергән акча балаларына биреләчәк. Суд приставлары алимент түләмичә качып йөрүчеләрнең өенә керә алмаган очракта махсус чакыру кагазы калдыра. Казандагына алимент түләмичә йөрүчеләр саны 5000-дән артып киткән, иң зур бурыч 1 миллион сум. Более 3500 должников. 3500-дән артык кеше бурычларын явызларча түләмәүчеләр рәтендә. Бу алименттан 4 ай һәм аннан да артык вакыт качып йөрүчеләр, тору урынын еш алыштыручылар. Әгәр дә алимент түләүче әҗәтен капламаса яки конфискацияләрлек милке булмаса, аны җинаят җаваплылыгына тарта алалар. Бер елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү яный. Руслан Хөсәйенов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Сергей Безруков татар көйләренә бийде. Буа дәүләт драма театры танылган Россия һәм кино йолдызын ничек каршы алды? Айгүл Бәдретдинова репортажында. Кемнең бәлеше иң тәмле? Бәлешләр пешереп, рәхәтләнеп сыйланабыз. Башкортстан татарлары Бәлеш Фест фестивале уздырды. Тулырак Ләйсән Сабирова. Иң яхшы яш сәясәтчеләрне билгеләделәр. Бердәм Россия партиясының политзавод конкурсына йомгак ясалды. Конкурс ярты ел бара 600-дән артык кеше үзен сынап караган инде. Алар проектларын тәкъдим итте. Үзара дебатлар оештырылды һәм танылган сәясәтчеләр дәрес бирде. Финалга 100 катнашучы үтә. Бүген Дәүләт Советы депутаты Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендә сәяси диктант яздылар. Җиңүчеләр депутат ярдәмчесе булып эшләячәк. Гран-при йоткан 3 кеше Страсбургта Европа Советында стажировка үтә ала. И мы увидели, что вы очень любознательные, трудолюбивые, дотошные, умеющие искать причины проблем и, самое главное, находитесь в поиске разрешения этих проблем по своему видению. Зрелые знания, незаурядные ваши способности нам очень импонируют. Бүген Россиядә эшмәкәрләр көне Татарстанның бизнес вәкилләре өчен яңа мөмкинлекләр ачылды. Мәсәлән, республиканың Конституция суды белән Сәүдә сәнәгать палатасы бушлай юридик ярдәм күрсәтү турында килешү төзелде. Татарстан премьер-министры Алексей Писошында эшмәкәрләренә бәйрәмнәре Алтын Меркурий милли премиясендә алдынгы урын алучыларны җиңүләре белән котлады. Мы принимаем
то, что нужно нам вместе плотнее работать, для того, чтобы та доля малого и среднего предпринимательства, которая сейчас составляет чуть более 25% в валовом продукте, увеличилась хотя бы процентов до 40%. Яшлерге бар юллар ашық Түбән Кама Нефтехим жәмгайты коллективының девизі шундай. Мында бүгін хынари ұсталық конкурсы өтті. Берді қызмет қойушы 15 мыңнан арты қызметкерінің 43% 35 яшке қадарғы болушылар. Әлігі бәйгі ел сайын ұздырыла. Анда 35 яшке қадар болған смені башлықлары қотнашып өз күшлерін сыны ола. Финалға 11 күші ұзған. Алар өз заводларында жеңіп шығушылар. Роза Тропынина күлет тәмамлап жәмғайетке мұннан 6 ел елік келі. Енді 3 ел смені башлығы болып үшілі. Участвую я первый раз. Я хотела уже очень давно. Менім бұл бәйгеді көптен қотнашасы келейді. Біраз долқынланым әлбәтті, тек өз күшіме шанам. Конкурсантлар екі берем бойынша сынау тұта. Біріншісі теория. Хүнерге қоғылышлы езілеген сұрауының компьютер 60-ын сойла бала. 45 минут ішінде дүріс жауаплар беріп үлгіруге керек. Үңілгірлер оны 20 минутта шешіп шыға. Теорияны білмеші зоманша предприятияда шләп болмай. Нефтехимияда мен 10 елінде шлейм. Начальник смены болып, 6 ел шлейм. Бұл конкурста мен екінші тапқыр қатнашам, хәм бүгінімді жіңірге ашанам. Задымление потушили своими силами, так что не волнуйся, тут все нормально. Екінші берімді білімні практикада көрсетірге керек. Қотнашушылар екі командаға бөлініп, авария хәлләрінен дүріс шығу юлларын көрсеттілер. Бұл берім командада ішлеу сәләтін ашықлауға юнәлтілген. Для социальной адаптации молодежи проводится более 80 мероприятий в год. Яшлер үшін бізді елына 80-нен ортық шора ұздырыла. Міне мұндай хүнерей бейгілергіне де 30-дан ортық. Яшлерін өстіру Түбән Кама Нефтехим жәмғайетінің приоритетлі саясатының бір юнәліші. Бәйгіне хүнерей ұсталықтыны жүри бәйелі. Жүңуші борлық берімдегі балалар соны бойынша ашықлана. Ингекші смені башлығы есіміне синтетик каучук заводынан Ильяс Ильясов лайық болды. Денис Менғазденов екінші, Александр Богатырев үшінші орында. Жүңушілерге ақшалата бөлек қоралған. Әбірінші орынға лайық болған Ильяс Ильясов жәмғиятының бош инженері білен толы бір үш күні ұздырашақ. Түбән Камадан Ильшат Айып, Рамиль Зәкеев, Йоңағасыр каналы. Шәкшек ашады Гүлжамал Милли ансамбли қызлары білен бейді тоған келерге тілегін білдірді. Буада тоналған Россия театр хам кино юлдызын Сергей Безруковны зұрлап қоршалдылар. Ол Буа әңгеме майданы Қолығыра театра фестивалінің ебылу тонтанасында өзінің маленький принц спектаклін көрсетті. Тотар халқына неші қабыл етті. Буа театры тарихындағы ең қиметлі спектакл қоқында Айгіл Бәдірдинова. Міне шулай өзебізше зұр қунақны шәк-шәплен сұйлайлар. Бір қолында тәм-тым, екіншісінден бейуге алып кіріп кетелер. Бүтін Идел бойы хәм Уралдан, Қазақстан, Азербайжаннан 22 милли коллектив Буа әңгәмә майданы Халықара театрал фестивалі шул қадар қунақ жиды. Ең қиметлі спектакльләрнің бірсі Экзюперенің «Маленький принцы». Сергей Безруков сахналаштырған әлгі ижат жемішіне билет бәйелері 5 мыңға қадар жетті. Өзі режиссер қойушы, өзі текстін дауқый, «Маленький принц» балалар үшін ғына түгіл, онда терен фәлсәфе мәғіне ята. Мәскәу өлкәсінің губернатор оркестрі башқаруындағы француз композиторлар музыксаны тағында байыта. Буа тамашашысы бір мезгілге балашағына қайтқан сыман болды. Буадағы театр фестиваліне шындай зұр қонақтың келуіне башташан мағанда еділер. Но все они говорили, это шляпа. Киноелдыз исә киресінші әкелді, хәм Буаның қунақшылығына мүкеббән кетті. Фестивалін ұйыштыруға қоғылышлы өз тәқдимләрі де бар. То, что я сказал про деревню, вот такую вот экологическую деревню, чтобы создать, допустим, деревню, татарскую деревню. Татар милли мұхитын тудырған экологик ауыл болдырсағыз, шәп болыр еді. Шетел қонақлары, мәселен, өздерін 19-шы ғасыр татар ауылларындағы кебек хис ете ала. Костюмлардан жүріп, бұл дұрыстан да шетел қонақларын жәлеп етер еді. Вот такой бы размах приобрести. Поэтому этого и желаю. Не останавливаться на достигнутом, а развиваться, строить. Оны жылы қабыл ету үшін рахметін ол инстаграмындағы биті ошада жеткірі. Видеода көрінгенше артист татар халқының милли киімінен хәм қабат ұшырашуларға тілегін білдірі. Спасибо. Давно, как говорится, встречи. Сергей Безруковның бұ Татарстанға бірінші саяхаты түгіл. Ол Қазанда да еш қунақ, Зүйе Утрау шәхәршігін де көріп қайта. Хазір танылған театр хәм кино елдізінің яңа қиялы бар. Ол тәтіш яқларын көріп қайту. Демек, Сергей Безруковның ошысы шәк-шәкләрі көбәлі. Айгіл Бәдірдинова, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы.
Иртега Лоеш районы Никольский ауылында каравон фестивалі гүрлейшек бейрем иртенге 8-де башлана 150 коллектив 310 кул эші ұстасы келер деп күтілі. Биш сәхнеде фольклор ансамбльдер шығышы сайшақ музыкан хынари фестивалінің 3 ғасырлық тарихы бар. Бұйылғы шара каравон фольклор ансамблінің 30 жылығына бағышлана. Беремге бару үшін Қазаннан 29 түләусіз автобус әзірленген. Олар Жиңу проспекті, Корыстан сәуде өзегі һәм Камал театры қоршынан иртенге 8-де қозғала. Күрешшілер Сабантуй алдыннан билін нығыта. Бүгін Алексеевскеде Билбаул күреш бойынша Татарстан чемпионаты башланды. Барлық район һәм шәһәрләрдән баһадирлар жиылған. Бір юлы үш кілемде бил алшалары. Күндәшлік үтеде күшлі күрешшілер арасында дүние чемпионлары да бар. Батырларына нинди бүлек күткенін Илдар Сафиуллин күрді. Күреш менә шундай мауықтырғыш та, күшлі де, көз ермәслік жетіз де болырға тиеш. Тұрмышта алар бір туған абай белән інікеш, әкілемді күндәшлер. Бір туған Калимуллиннардың күшлі алымнарынан диварлар сілкініп тұрасыман. Олар болашақтан билерін нығытып өскен. Я бір 10 яш болғандыр енді. Бабай Сабантуй алымнан дені бұлонға алтышып, күнігілер үйретейді. Бөтен анықларын жейіп. Алексеевскеде Татарстан көлеміндегі мұндай ярыш бірінші тапқыр ұза. Мұнда республиканың ең ұста күрешшілері жиылған. Бұл спорт қана түгіл, милли рухтағы бейрем де. Көлемдегі бел алышулар жер бию білен үреліп бара. 4 тапқыр дүния чемпионы универсиада призері Ғабдіжәлел Сүлейманов ярыш хужасы боларақ шығаш ясай. Тәжірибе зор болса да, өз кілеміңді ярышу дұлқынландырады ел. Достойно выступить на эти. Өз кішілерің янында шығаш ясау һәр шақта жауаплы. Менің бірінші тренерім әтием. Мен бірінші күреш олымларын шушы жерлікте өзләштірдім. Ең күшті күрешшілеріміз жиылды. Бұл кілемге, бұл кілемнерге шул тілесе келе, мына біздің халқыбыз үшін күреш индул шуның хатлы якын бізні бу якты дүнияда айырып тұра тұрған шығыл. Күрешшілер үшін бұл бәйге айрыша жауаплы. Мында призорлар яулаушылар Россия чемпионатына юллама алашақ. Алексеевскедегі ярышлар 2 күн дәвам ете. Тізден Сабантуйлары башланып кетешек. Милли бәйрәмбіз алдыннан күрешшілер үшін бұл билерін нығытырға генерал репетиция дерге мүмкін. Алексеевский районынан Илдар Сафиуллин, Мұрат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Бәліш тотарнықы ма ол, әлі енді башқыртнықы ма? Бәліш білен сыйланушылар бұл тұруда ойлап та тұрмай. Әміне Башқыртыстан тотарлары заманша милли ашсуға моды кіртірге болған. Олар Бүздек районында Бәліш фест ұздыра. Шулыр әуші туристларында жәлебет мәкшілер. Бүздек районында ешәуші туташ қанымнары бұр изықтан ойрыша ерәтіп пішіре екен. Ең тәмлі Бәліш кімдікі сұң? Лейсан Сабиров білді. Бүздек бәлішіне мәтқия бұл райында әлігі резіктің шул қадар ераталар кей, қатта өз фестивалін бұлдыралар. Түгәрек, дүрпішмақлы, қоз яке сары кетінен мұхим түгіл. Ең мұхимі бәлішінің қар оқыт үстел түрінде болуы. Ғайлі бізді де біз, балалар қойтқанда да, туғанлар көршілер біле жиылшып, үстел артында матур етіп, бәлішлер пішіріп, рәхәтләнеп сыйланабыз. Быйыл Бәлішесі Бүздәк районы біләңінен шекіленіп қолмыша бітін республикаға таралды. Қатнашушылар арасында 10 район вәкілі қам қатты Оренбург кунақлары. Шора 2000-ге яқын кіші жиді. Бәліш рецепті да татарнығы біләңінен шекіленмәді. Татарда Бәліш, Чувашта Курник. Бәліш фестта үз тәмдімдарын Башқырт, Урыс, Чуваш, Удмурт, Мари, Мартва халықлары тәкдім етті. Хәр бір халықтың бар, башқа халықларында жәліп ете тұрған өзінің бір традициялары. Міне, біздің татар халқының да Бәліш янында үйіша тұрған ғадетіміз бар. Әйінді біз көрдік бүгінгі міне фестивальда ол Бәліш бір татар халқы үшін ғана түгіл, башқа халықлар ішінде оларының кухняларында түп бір фигураларының бірсі болады деп айтпақшы болам. Ұйыштырушылар сөзлерінше фестивальнің мақсаты Бәлішнің халықлар достығы, ғайла жылысы, бірдәмлік символы болуын көрсету. Береде милләтлердің тұрмыш күн көрішіне бағышланған көргәзмәлер де ішіледі. Шунда ук байрам кунаклары Бәліш пішіру сырларына тішіне алды. Фестиваль вақытында 50 зур, 500 вак Бәліш пішірділер. Әйін зұрысы 20 килограмм ауырлықта еді. Бәліш ең дәмлі ашларының бірсі. Мына сұла ұйадық та Бәліш фестив өзіміздің проекті атадық. Әм ол проекті біз қалдық федерал президент Россияның грантын. Әйде ерке малыр барам шешмәлерге суларға. Әйде ерке малыр барам шешмәлерге суларға.
Хазер Бүздәк районының яңа туристлык бренды бар. Бәйрәмне ұйыштырушылар бәлешнең донын дөнья күләменә чыгаруга максат итеп куя. Киләчәктә иң зур бәлеш пешереп, Гиннеслар китабына керергә уйлыйлар. Башкортстаннан Ләйсән Сабирова, Фәнис Фатхи, Рузил Имамов, Яңгысыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Мин сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Уңышлар сезгә. Автоцентр марка Nissan празднует день рождения и объявляет неделю максимальных скидок. Успей забрать свой Nissan на главной распродаже года. 4 5 3 единицы. Чтобы быть первым, надо уверенно идти к поставленной цели, преодолевать трудности и неудержимо стремиться к своей вершине. Компания Мартин. Качество всегда на высоте. Добро пожаловать в семью. Спутниковое телевидение от 0 рублей в месяц. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Хороший вкус приносит удачу. В честь 20-летия торговой марки РМ. До конца августа покупай колбасы и мясную продукцию РМ с эмблемой акции. Регистрируй промокод и участвуй в розыгрыше путешествия и денежных призов. Колбасы РМ. Удача нам по вкусу. Спешите видеть. Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво». Акробаты, эквилибристы, дрессированные животные. Кто-то ее опасается. Для кого-то она становится последней надеждой. Большинство ее даже не замечает. А мы, работая с ней каждый день, знаем точно. Без химии невозможно представить ту жизнь, к которой мы привыкли. С Днем Химика! Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмәт. Татар-информ мәгълүмәт агентлыгы. 5-нче халыкара Нәүрүз театраль белем бирү форумы тәкъдим итә. 30 майда Камал театры сәхнәсендә Колумбия театраль студиясының Федор Достоевский романы буенча куелган «Чернобыль идиоты» эксперименталь спектакле. 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Татарстан Республикасының мәжбүри медицина именияте территориаль фонды иске медицина полисыгызны бердәм үрнәктәге полиска алыштырырга кирәклеген исегезгә төшерә. Сез аны Татарстан Республикасы мәжбүри медицина именияте өлкәсендә эшләүче именият компанияләрендә рәсмиләштерә аласыз. Бай тарихлы, заманча бизәлешле ялкын журналы. Һәрберебезнең балачагы аның белән бәйле. Журнал белән балаларыбызны да дуслаштырыйк. Ялкын киләчәкне яктырта. Почта бүлекчәләрендә яки сайттагы сылтамаша язылырга мөмкин. 12+. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә, тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең өлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр, бары тик май аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер, Казан шәһәре, Станиурама 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта алмашынучан болытлы һава, температура +13 градус. Кояш торышы болытлар артында яктырса да, республикабызда язның бу көннәре өчен салкынча һава саклана. Шимбе көне дә суык булачак, аеруча төнге сәгатьләрдә. Төньяк көнчыгышта да температура нибары 13 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Менделе, Менделеевскийда көн сүрелә, температура нибары 13 градусны тәшкил итә. Якшәмбе көнне бераз җылыта, шулай да көн җилле һәм яңгырлы булачак. Ә төньяк көн Батыш, Орша, Кукмара, Балташта көн кояшлы булачак. Яңгыр төшәр көтелми. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә аяз һава, җил төньяктан урташа тизлектә исә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда һава торышы әлә ни аерылмый, шулай кояшлы һәм салкынча.
Кояш нора бар кешеге дә бер төрле төшәде халык әйтемнәре. Шуңа күрә һәр көнебез яхшы нәтиҗәләр генә алып килсен. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмәт. Южный сәүдә һәм күңел ачу үзәгендә мир динозавров һәм веселый мультяшки дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Күргәзмә Казан шәһәре Җиңү проспекты 91-нче йортның 2-нче катында сәгать төнге 10-нан иртәнге 10-га кадәр эшли. Это здорово и жутко. Они двигаются, пугают. Динозавры – это круто. Динозавры впечатляют. Приходите на выставку «Мир динозавров» в ТРЦ «Южный». От болезней на растениях вам поможет Ризоплан. Россельхозцентр, Казань, 277-82-29. Бакчагызда чиста азык-түлек булуын телисезме? Россельхозцентр һәм аның биодарулары сезгә ярдәм итәчәк. Монда сез төрле микроорганизмнар, файдалы бөҗәкләр нигезендә ясалган препаратлар сатып ала аласыз. Шулай ук биредә туфрак тикшерү мөмкинлеге дә бар. Башкалабыз Казанда көн кояшлы булачак, температура 17 градуска кадәр, төньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы тирекемеш баганасының 764 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 35%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Бүгенге һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Якты матур ял көннәре телим сезгә. Исән-имин булыгыз.